Жаңа айттық, Қазақстандағы ең қарт адам Ұлытау облысында тұрады. Директі еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жариялады. 114 жастағы Түймегүл Темірбаева Жамбыл облысы Жайылма ауылында туған екен. Анасынан небәрі 3 жасында жетім қалған. Апамыз есейген кезде тағдыр жазып, 1932 жылы Жаңарқадағы Жеңіс ауылына көшіп барған. Бауырынан өрген 4 баладан 15 немере 25 шөбере сүйген кейуана қазір Қызылжар ауылында кенже баласының қолында тұрады. Бала шағам саман болсын, сау болсын.